Түркия Жумриеті Рейс Рәжеп Тайып Ардоғанның Қытай зияртеді ұйғыр хақыды етқан сөзінің Қытайды хата тәржім қылынғалығы елгір сүрілді. Ардоғанның шинжанлықланың Қытайды бәқтік яшауатыды деген сөзінің Қытай екенлігі, Ардоғанның әсілі Түркия, шинжан халқының тенішлік өгілініш ішіде бәқтік яшыны өміт қылыды дегелігі отырғы қойылды. Еуро Азия Торының хабар қылышча, 20 дөлет гүруі иығындың қайтышыда, Бейджанда бір күнлік зияратты болған Эрдоған, Қытай дөлет рейсе Ши Цзиньпинмен көрішкенде ұйғырланы тілгі алған. Эрдоған Шинжандағы халықның тінішлік өгіліш ішіде бәқтік бір шекілде яшыны өміт қылыды деген. Лекен Жанобы Қытай сәр кезінің хабар қылышча, Түркия тарап Эрдоғанның сөздерінің қата тәржім қылынғалығыны ва бұны Қытай тарапқа жеткізгенлігін білдірген. Лекен Қытай тарап бұл хаталықны өзгертішін рәт қылған. Қытайның Шарқ Түркістанда миллионлаған ұйғыр ва башқа мұсылманларны лагерлерге қамап, системалық ассимиляция қылып берішіге қарсы халықара жәмиятның наразылығы күшеймекте. Қытай яқында елан қылған бір докладта 2014 жылдан бұян 1588 кісінің террорлық гумандары деп қарылып жоқтылғанлығы отырғы қойылған. Анадолу агенттігіде ер алған хабарға асасланғанда, бұл докладта Қытайның барлық террорлық ва әсәбилікке қатты қарсы тұрдығанлығы тәкітілініп, 2014 жылдан бұян ұйғыр автоном райондық үкіметінің жәрдімі білән 1588 нәпер террорчы жоқтылды, 13995 террорчы қолға ілінді дейілген. Шарқ Түркістандағы жиғылыш лагерлері хақыда BBC-де елан қылынған хабарларда Қытай дайырларының мұқпырлағы марып тәрбиесі көмеген ісіз деп тоныштырған кішілерінің көпеншісінің Қашқардағы жаза лагерлерге қамалған дөлет мәмурлары екенлігі отырғы шықты. BBC-де елан қылынған сын фильмінде көрсетілген 47 яшлық Әкбер Әбейдулланың Қашқар шәһәрлік мәдениет ядекарлықлары идарасының тоныштырғышы екенлігі Әркен Асия радиосы тарапынан дәлелленді. Әкбер Әбейдулланың мәдениет тоныштырышта милли хиссиятқа беріліп кетіп, Қытайның дөлет мәнпәтіге қылаптық қыған деген бағаны білен 2017 жылдан бұян лагерді тұтып тұрылып атқалығы білдірілді. Қытай Мұдапия министерлігі Хонконг алайды мәмір райын өкіметі тәләп қыса, Қытайға қайтырыш қанун лайысыға қаршы намайыш қығаларын бастырыш үшін Хонконғы кірәләйді қалығыны білдірді. Министерлік баянатшысы Учен ақпарат елан қылыш жиғынында 21-ші июндікі намайышлар ва Қытайның райондағы алақы ішханасыға қылынған ұжымларны яқындан көзітіп келіп жатқанын білдірді. Ол намайышшылардың мәркізі үкіметінің идарасыға ва бір дәулетте ішкі қыл түзім болыш принципіге жан елан қылғанлығына бұныңға жол қоймайдығанын айтты. Ол Мұдапия министрлігінің бұл мәселені қандай қал қылдығанлығы хақында тоқталып, қысым орналастырыш қанунының 14-ші маддасында бұл ақта анық мазмұнлар барлығын қайт қылды. Америка президенті Дональд Трамптың алдыңғы күні Ақсарайда Жумриетші Кеңеш Палата әзалары білен өткізілген жиғында Түркияге эмбарго жүргізішіне қалымайдығанлығын айтқанлығы ілгірі сүрілді. Трамп Кеңеш Палата әзаларға Россияның құралын сатып алғаны үшін Түркияге эмбарго жүргізішіне қалымайдығанлығын айтты маузулық хабарда 70 минут давамлашқан епік жиғында Түркияге эмбарго жүргізіш мүмкіншілігі хақында тәпсілі мұзәкір қылмағанлығына Трамптың пәкат умумүзілік қарап шыққанлығы білдірілді. Хабарда айтылышыча Трамп өз үкіметі шығарышқа мәжбүр болған F-35 қарары себеплік, яғни бір қатым Обама үкіметін айыптеген ва хел хам Түркияға F-35 сатып бере алатын вазиятта болушыны үміт қылаттым деген.